1-ші шілде елімізде сержанттар күні аталып өтті. Тәуелсіздік алған жылдан бері Қазақстан кәсіби сержанттық корпустың өзіндік моделін құралады. Бүгінгі таңда сержанттар армияның ажырамас бөлігі болып табылады. Сержанттың міндеттері көп қырлы және күрделі. Осындай ауыр жүкті атқарып жүргеннің бірі Мейір Алдабергенов ол Қонаев гарнизоны инженерлік әскерлері қатарында қызмет етеді. 1996 жылы Қазақстан Республикасының президенті Қорғаныс министрлігінің кадет корпусын құру туралы жарлыққа қол қойды. Осы уақыттан бері кәсіби сержанттар құрамының қалыптасуы мен даму тарихы басталды. Әрі бұл күн қарулы күштердің күнтізбесіне заңды түрде кірді. Сержанттар сарбаздарға ең жақын болып есептеледі. Олар жеке құрамды тәрбиелеуге, оқытуға және қамтамасыз етуге баға жетпес үлес қосады. Офицерлерге жан-жақты көмек көрсетеді. Сержант Алдабергенов те көпке үлгі, қаруластары мен инженерлік әскерлерінің мақтанышы. Ол Арыс қаласында болған оқиға кезінде жарылғыш заттарды жойып, залалсыздандыру жұмыстарына қатысқан. Қорқыныш болса да, қызметімізді мүлтіксіз атқардық дейді. Қорқыныш болғанмен де тапсырманы орындау керек болды, өйткені ол жерде өте үлкен көлемде және жарылғыш заттар шашылғандықтан оны жәнегі жинау барысында әр күнге берілген тапсырманы нақты және уақытысында орындап отыру керек. Отан алдындағы анты мен әскери қызметіне деген адалдығы Мейір Алдабергеновті биік шыңға шығарды. Еңбек еленіп, биыл мамыр айында өткен бүкіл армиялық кеңесте марапатқа ие болды. Мемлекет басшысы жоғарғы қолбасшы Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан жауынгерлік ерлігі үшін медалімен наградталды. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтан медальді алу деген әрбір әскери қызметшінің қолынан келе бермейтін жағдай, сондықтан мен үшін үлкен мәртебе және әрі қарай қызметімді абыроймен атқаратынымды сол жерде айтқан болатын жоғарғы бас қолбасшы сөз берген кезде. Бүгінгі таңда сержанттық құрам Қазақстан армиясының ажырамас бір бөлігі болып табылады. Жауынгерлік дағды, бөлімшедегі әскери тәртіптің жағдайы және құрамның моральдық жауынгерлік рухы көбіне сержанттардың кәсібилігіне байланысты. Сондықтан да олардың еш алаңсыз түзде жүріп қызмет етуі отбасының тұрақтылығы мен тыныштығында. Қарулы күштерінің 1-ші маусым күні өтетін сержанттар күнімен барлық сержанттарды құттықтаймын. Өмірлерінде зор денсаулық, мол бақыт, ашық аспан тілей отырып, әрдайым берген анттарына адал болып, жанұяларында бақыт болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Алмат Хамид, Қазақстан Республикасы қарулы күштері баспасөз қызметінің көмегімен.